су жағасында демалу адам ағзасына өте пайдалы екен. Мәселен, мынау түсі, тіпті иісінің өзі адамның жүйке жүйесін тыныштандырып, миына жақсы әсер береді. Ал мынау топырақ сіздің аяғыңызға таптырмас массаж болады. Жағажайда демалу сіздің денсаулығыңыз бен сұлулығыңыздың кепілі. Дегенмен жайлы демалыстың талабы қажетті ережелерді сақтау. Адамдар ең бірінші пляжға келген кезде ескертетін нәрселер осы нұсқалар. Ең бірінші ішімдікпен келуге болмайды, битпен келуге болмайды, ішінде темекі шегуге болмайды. Өздері үшін тәртіп сақтау керек. Осы айдың басынан бастап еліміздің барлық демалыс орындары өз жұмысын бастады. Есіл өзенінің бойындағы жағажай да солардың қатарында. Қаладағы құтқару қызметкерлері үшін демалушылардың қауіпсіздігі бірінші орында. Қазіргі таңда пляжымызда 5 құтқарушы қызмет етеді, күніне түсет 5 құтқарушыдан. И құтқару шараларына бәрі дайын. Көбінесе пляжда сенбі, жексенбі күндері адамдар көбірек болады. Сол кезде біз жас өспірімдерге құтқару шараларын көрсетеміз өзіміз. Юный спасатель деген значоктар беріп, балаларға малтуды үйретеміз. Қалай суда өз-өзін ұстауды, соны көрсетеміз. Ауа райының қолайсыздығына байланысты келушілер саны аса көп емес. Дегенмен су жағасында демалуға ниет білдірушілер жетерлік. Маусым басталғалы бер, мен суға түсуге бірінші рет келіп тұрмын. Жыл сайын осындай уақыттарда келіп тұруға тырысамын. Бұнда суда жүзу өте пайдалы. Денсаулыққа да, жалпы адамның өзіне де, таза ауа. Сондықтан жыл сайын келіп тұруға тырысамын. Жағажайда демалудың пайдалы түсі өте көп. Мәселен, толқындар буынға арналған массаж құралы ретінде қызмет атқарады. 30 минут бойы суда жүзу бір рет массаж қабылдағанмен тең. Оның үстіне артық салмақтан арылуға көмектеседі. Ал жоғарыда айтып өткендей, құмда жүру және ыстық құмның астында жату зат алмасу процесі жақсартады екен. Толқын мен құм физиотерапия қызметін атқарады. Сондықтан жазғы демалыста міндетті түрде жағажайға барыңыз.